Алматылық кішкентайлар дәстүрлі президент шыршасына келді. Балалар жылы аясында ұйымдастырылған жаңа жылдық мерекеге 300-ге жуық бүлдіршін қатысты. Олардың қатарында оқу озаттары, спортта жетістікке жеткендер, аз қамтылған отбасы балалары мен ата-анасы жоқ жеткіншектер бар. Алматыдағы қабылдау үйі бүгін ертегі әлеміне айналғандай. Әсем шырша, түрлі кейіпкерлер, балаларды әдегеннен қиял әлеміне жетеледі. Жаңа жылдық мерекемен мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаевтың атынан қала әкімі Ерболат Досаев құттықтады. Сіздерге сәттілік тілеймін. Аманшылық, денсаулықтарыңыз мықты болсын. Ал енді армандарыңыз орындалсын. Балалар жылының қорытынды шарасына қаланың 8 ауданындағы мектептердің үздік оқушылары, спорттық шара жеңімпаздары, көп балалы отбасылардың бүлдіршіндері мен ата-анасы жоқ жеткіншектер қатысты. 2 жыл пандемияға байланысты бұндай шара өтпеген болатын, ал оның алдында біз 200 балаға өткізетіміз бұндай шараларды. Енді балалардың саны көбейіп жатқандықтан биыл біз бұл іс шараны 300 балаға дейін көбейттік. Президенттің шырша мерекесінде танымал эстрада әншілері өнер көрсетіп, түрлі ойындар ұйымдастырылды. Барлық қатысушыларға бағалы сыйлықтар табысталды. Президентке және қала әкімге осы шыршаны сыйлаған үшін сізге көп-көп рахмет. Жаңа жылыңызбен бәріңізге құтты болсын. Шыршада өте күшті билер, кейіпкерлер мүшеліндегі балаларға өте қызық болды. Осында ұйымдастырғанға президентімізге рахмет. Гүлжан Көленқызы, Сұлтан Бейсекенов, хабар 24, Алматы.